Сизми тогочно окуучулара каналга кош келдиңиздер. Каналга тиркелди умуттаңыздар. Бүгүнкү видеодо дүйнөш тарых пени боюнча 290-дагы 2-чи жыйынды баалоо тапшырмасын тылайтын болабыз. Бөлүм 2 полюстуу алемден көп полюстуу алемге жана аумактык маселелерди чечүүдөгү халкаралык уюмдар бөлүмдөрү боюнча жыйынтык баалоо. Тагырыптары Саманта Смиттин Кысроо сапары неге мүмкүн болду? Кырай кабак согуштун аяктоо менен әлемдик каупсуздук артма. Бирке улуттар уюмунун таяу чыгыштагы дагдарыштарды чечүүнүн кандай бейбит жолдорун сунады. Окуу максаты тулганын тарыхтагы ролун баалоо, аймактык шиеленистердин себептери менен салдарын тужумдоо, халкаралык шиеленистерди реттөөдөгү Biriken Ulttar Uyumunun kizmetini bağlau. Bağlau kriteri, tulganın tarihtağı rolünü bağlaytın bolsa, aymaqtıq şelinistlerin sebepteri men saldarın sipataytın bolsa, xalqaralıq şelinistler reteudegi Biriken Ulttar Uyumunun kizmetini bağlaysızlar. Oylaudagılar dengeyi koldonu, orundalu waktı 20 minut. Birinci tapsırmaga toxtalayk. Surettin negizinde suraqtarga jawap beriniz. Yani bu sürüttü mətni oxuyuk, yani xattın otarmasından Kürmetti Andronov Mırza, benim adım Samantha Smith, ben 10 jastamın. Sizi jana tağındalınızı kutuqtaymın. Kenges odağı men Amerika Kurama Ştatlar arasında yadırlıq soğıs bastaladı ma dep qatta alandaymın. Siz de soğusu kuldaysız mı? Elde karsız mı? Eğer siz karsı bulsanız, soğusun kalay alın alasız. Siz bu sıraqa jawap berumün demesiz. Bırak men sizden nege bükül alemde, nemese bizden elimizde jawap alınız keredin, bilgim keredim. Jaratuşu bärimizde birge bebet ömür sürü, soğusuz bağımız üçün jarat demes pa dep. KSRO'nun jaña başısı Andronov Mırsağa Amerikanlık 10 жастағы оқушы хат жолдайды. Енді сізге сұрақ. Суретте берілген тұлғаны сипаттаңыз. Яғни суретте 10 жасындағы Американдық мектеп оқушы Саманта Смит қырғи қабақ соғыс кезіндегі ақш пен күсіру арасындағы бейбітшілік белсендісі болды. Хаттың мазмұнына сипаттама жасайық. Ресей мен Америка Құрама Штаттарының ядролық соғысқа кіруі туралы ойымдадым. Сіз соғыс болу үшін дауыс бересіз бе, жоқ па? Егер деймін, жоқ болса, маған соғыстың болмауына қалай көмектесетінімді айтыңыз. Бұл сұраққа сізге жауап берудің қажеті жоқ. Бірақ мен сізге неге әлемді, немесе біздің желімізді шаулап алыңыз келетінін білгім келеді. Құдай бізді бейбіт өмір сүру үшін, яғни соғыспау үшін әлемді жаратты емес пе деп хаттың мазмұны бізде. Келесі. Тұлғаның тарихтағы орны қандай? Екі елдің достығын нығайтуға себепкер болған әлемдегі ең кішкентай елші. Келесі. Халықаралық қатынастардың реттеудегі қызметіне дәлел келтіріңіздер. Яғни біз екі дәлел келтіреміз. Бұл бірінші дәлелде. Бұл хатта сол кезде қару жарысы мен Ауғанстанда 4 жылдық соғыстың шарып келген елдің беделі үшін пайдалы деп сайтындағы белгілі болды. Екінші бір дәлелі, бұл Правда газетінде жарияланумен қатар американдық балалар КСРО-дан туындайтын ядролық қауіптен қалай қорқып жатқан туралы пікірлер болды. Оқиғаның қалай аяқталғанын жазыңыздар. КСРО-дан оралғаннан кейін Саманта отанда өте танымал болды. Ол Disney арнасынан арнайы тілші болуды, телехикаяларға түсуге шақырылды. Қыз бүкіл әлемді балаларға арналған Кеңес одағына саяхат кітабын жазады. Бұл бізде бірінші тапсырма бойынша, ара екінші тапсырмаға тоқталайық. Қырай қабақ соғыстың аяқталуымен әлемдегі қауіпсіздік арта деген пікірмен қатысты өз пікіріңізді ПТМС формуласына негізіне дәлелдеңіз. Яғни қырай қабақ соғыс тұтқанымыз бұл
KSRO мен Америка арасында болған соғыс. Енді П позицияға түсіндіру дейін. Қырғи-қабақ соғыстың аяқталуымен әлемдегі қауіпсіздік арты деген ойдамын. Яғни бұл жерде КСРО мен Америка арасында соғыстың аяқталуы бұл жалпы әлемге де үлкен әсерін берді. Түсіндіру Т түсіндіруді отылайық. Ақш пен КСРО арасындағы соғыс аяқталған соң бұл екі державада экономикалық және де әскери тұрғыда жалғасу доғарды. Яғни мысалдар келтірейік. Қырғи-қабақ соғыс кезінде 1945-1990 жылдары екі державада ядролық қару жасауды экономикалық тұрғыда жалғасты. Сонымен қатар таяу шығыста Америкада көп Африкада көптеген елдер арасында соғыс тудырып тұтатты. Қырғи-қабақ соғыс аяқталған соң мұндай жағдайлардың алдын алды деген ойдамын. Соңғысы себептері, салдары мен қорытындысы. Қырғи-қабақ соғыс көптеген халықаралық түсініспеушілікке соғысқа әкелді. Ол аяқталған соң әлемде қауіпсіздік арты деген ойдамын. Бұл бізде екінші тапсырма бойынша. Арай, үшінші тапсырмаға тоқталайық. Біріккен ұлттар ұйымындағы таяу шығыстағы дағдарысты шешудің қандай бейбіт жолдарын ұсынғандығын жазыңыз. Яғни бізге үш ұсынған боламыз. Бірінші ол таяу шығыстағы дағдарысты соғыс қимылдары шешу үшін біріккен ұлттар ұйымына қауіпсіздік кеңесі бірнеше рет бейбіт келісімдер жасауға тырысты. 1973 жылы біріккен ұлттар ұйымының жетекшілігімен Женевада өткен конференцияда соғысушы тараптардың әскери қимылдарын тоқтату жөнінде келісімге қол қойылды. 1991 жылы Мадридте таяу шығыста жағдайды бейбіт реттеу жөнінде келісім болды. Оқушылар, бүгінгі біздің жиындық тапсырмамыз жалпы 12 балдық жүйемен бағаланады. Егер де сіздерге пайдалы болса, осы видеоны достарыңызбен, сыныптастарыңызбен бөлісіңіздер. Комментарий бөліміне қанша ұпай алғандарыңызды жазып өтіңіздер. Түсінбеген сұрақтарыңыз болса да жазып өтіңіздер. Осымен 290-да жиынтық бағалау тапсырмамыз аяқталды. Сау болыңыздар.